Сенің қалаған үйіңді, көлігіңді қарызсыз, кредитсіз, несиесіз алу үшін қанша жыл қажет? 5 жыл, 10 жыл, 20 жыл. Ал мен болсам, Coral Club компаниясының арқасында тегін машина алдым. Жарты-ақ жылдың ішінде. Машинаны мені бизнесқа апарып алып келіп жүрген әкеме сыйлағым келіп тұр. Әлі де бонус аламыз, келесі бонустарды әлі де аламыз бәріміз. Сондықтан бірінші бонусымды әкеме сыйлаймын. Алғысқа келдім.